Сәлем, YouTube, бұл инфокизет арнасы. Фотоға жазу қалай салады, сол жөнінде айтатын боламын. Бұл фотошопқа қатысты тағы да бір видео, яғни жазуды артына қалай салады, соны көрсетін боламын. Бұл өте тез жасалады. Ендеше фотошопқа кіреміз, сосын фотоның көлемінде құжат жасаймыз. Файл, создать, яғни сенкінде фотоның көлемі қандай, соны салып шығасың. Ширина, высота деп. Соны салғаннан кейін создайтты басамыз. Енді фотомызды салу керек. Файл, открыть, өзіміздің фотомызды саламыз. Содан кейін енді Ctrl A, Ctrl C. Мына жерге келеміз де Ctrl V. Менікінде фото құжаттың көлеміне сәйкес емес, сондықтан да өзгертемін. Редактирование, трансформирование, масштабирование. Shift басып тұрамыз да мына жерін қайырамыз. Міндетті түрде осы жерін қайыру керек, себебі мына жерін қайыратын болсақ фотоның сапасы бұзылады. Фото дайын, енді мынан басамыз. Сосын енді мәтін салу керек. Текст дегенге барамыз да мәтін жазамыз. Мына жер жазудың түсін өзгертеміз. Өзімізге ұнайтын шрифтті саламыз, көлемін келтіреміз. Соны істегеннен кейін мынаны басамыз. Мынаны басу арқылы енді келтіріп аламыз. Келтіріп алғаннан кейін мына жерде непрозрачность дегенге барамыз. Сосын 40-қа қоямыз. Сосын фотомызға барамыз. Ctrl-ды басамыз да қосуды басамыз. Енді жазуды артына шығару үшін осыны белгілеп шығамыз. Оны қалай белгілейді, ол үшін басамыз да инструмент прямолинейный лассо деген таңдаймыз. Сосын мына жазу артта қалу үшін, яғни белгілеп шығамыз. Айтып кететін бір жайт, осы суреттің ішінде қалып қоятын мәтінді міндетті түрде айналасын дұрыстап қоршау керек. Себебі мына жерден белгілейтін болсаң, онда мына әріптердің шет қалып қояды. Содан кейін түнтердің оң жағын басамыз да скопировать на новый слойды басамыз. Сол істелген слойды мәтіннің үстіне шығарамыз. Сол кезде мына кетіп қалады. Енді Ctrl-ды басамыз да алуды басамыз. Енді непрозрачность дегенді 100-ге қоямыз. Сол кезде осындай болып шығады. Енді мына жерде өзіміздің қалауымыз бойынша сөздің түсін өзгертеміз, яғни текстті басып, жаңағыдай істей береміз, ол шрифтті де өзгертеміз, тағы басқа.